Армысыздар, құрметті ТДК 42 телеарнасының аясын жібермей бақылайтын, кейін одан қажетті мағлұматты толықтай қабылдайтын жанашыр көрермен. Күнделікті өмірде орын алып жатқан ғаламтордағы қызықты да таңға жайып оқиғалар желісін енді сағаттап емес, минуттап саралап, ішінен ең мықтыларын таңдап, кейін толық болғаннан соң көрермен назарына паш ететін ТДК Смайл бағдарламасы эфирде. Ендеше кезекті ТДК Смайл бағдарламасына арнайы іріктелген қызықты видеоларды саралауды бастаймыз. Алғашқы бейнетаспа жас сыйқышыларға арналады. Сейчас мужман покажет вам, как вы все сделаете. Тәп тәуір сыйқырды алды да бұтшын шығарды. Көмекшісі неге соншалықты сорақыл екен? Абайламай ма? Сондықтан да айтарым, егерде сыйқырмен айналысқыларыңыз келсе, дұрыс көмекші табу керек. Енді бұл жерде не деуге болады? Біреудің ісін қайталау үшін алдымен 1000 мәрте әзірлік жасау керек. Содан кейін ғана ұялы телефоныңызды алып бейнелеңіздер. Жалпы кез келген нәрсені жасау алдында дұрыс анализ жасаған жағдайда барлығы да ойдағыдай шығады. Давай, кеттік ал. 1, 2, 3, кеттік ал. Айттым ғо, алды да дүйім жұртқа қарабет болды. Негізінен ағаштан секірудің өзі өнер болып саналады. Қалай дейсіздер ме? Келесі видеодағыдай. Бұл жігіт кез келген сәтте, кез келген жерде ағаш болса болды, жерге түсуге қауқарлы. Ең бастысы қорқпасаң болғаны. Айтпақшы, қорқу демекші. Осы не себепті мысықтар судан қатты қорқады? Ga je daar doen, Tommy? En daar val je erin.
Көрдіңіздер ме? Шайтан көргендей қашты. Сол бассейннің қасына неге барды десеңізші. Жалпы жануарлар әлемін талдайтын болсақ, ондағы орын алатын қызықтардың санында шек жоқ. Мысалға, тағамынан айырылып қалған қарға. Я, дегенмен де өз дегеніне жетті. Қайтсын енді, қарын аш қой. Әріңдеп тауып алған азығын мысық келіп тартып алған. Негізінен еш қашанда әлімжеттік жасауға болмайды. Өйткені біреуге жасағаныңыз өзіңізге айналып келу мүмкін. Міне, жоғарда айтқан сөзімнің дәлелі. Бұл мырзаның қойға соншалықты не үшін байланғаны әзірге беймәлім. Кейіпкерлерімізді тапап тастамағанына шүкір дейміз. Масқара, масқара. Не деген қояншық көлік жүргізушісі дейсіз? Әлде көзі бәлкім дұрыс көрмейтін шығар. Дегенмен өзінің жұмысына осыншалық берік құқық қорғаушылардың барына мен дән ризамын. Сонда ғана біздің қоғамда әрдайым тыныштық орнайды. Достар, мен сіздерге өте қорқынышты видеоролик көрсетемін. Жүйкелері әлсіреген адамдар болса, экраннан алыстаңыздар. Өте қорқынышты екен. Жылағым келіп кетті. Жылау демекші, өлімнен жылағанды жақсы көретін адамды көрдіңіздер ме? Я спела песню про собак? Да. Точно? Да. Висит на заборе, колышется ветром, колышется ветром бумажный листок. Пропала собака. Пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. Пропала собака, пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. Щенок белоснежный, лишь рыжие пятна и кисточкой хвост. Он Чего ты плачешь? Ты же просил сам эту песенку. Ты же знал, что будешь плакать. Грустная песня? А зачем ты ее просил? Өзі сұрап, өзі жылағаны қызық болды әрине. Жалпы бұл өлемде айтылған итті біз іздеуге салдық. Ендеше тамашалаңыздар. Яғни, бұл итті орнынан қозғау үшін міндетті түрде қалтаңда арнайы тамақ болу шарт. Алайда барлық иттерге топырақ шашпаймыз. Вы тоже видите, да? Не деген дарынды ит. Адамша жүріп, көше кезіп, адамға күлкі сыйлаған төрт аяқты досымызға рахмет айтамыз. Жалпы адамның ең берік достары өте талантты, әрі жан-жақты болып келеді.
Эй, ложи, ложи. Бәрекелді. Бұл скейтбордты тіптен мен тіп алмаймын. Жәрмені қош. Мен түгілі бұл скейтбордты бірнеше жылдан бері айналысып жүрген спортшыларды дұрыс тіп алмайды. Нақтырақ айтқанда жаңағы кейіпкеріміздің өнерін қайтала алмайды. Are you good, bro? Ешкім бұндайды қайталамасын. Она итті циркке беру керек екен. Қанаттың үстінде осыншалық дүние жасау кез келген адамның қолынан келе бермейді. Міне, спорт тек қана дене шынықтыру емес, сонымен қатар керемет өнер көрсетуге өзінің септігін тигізеді. Өзінің тамағын өзінен қызғанатын тірі жанды бірінші рет көруім, достар. Ал сіздер көрдіңіздер ме? Не деген айлакер? Қожайыны көзін басқа жаққа бұрса, бірден тамағын жеп қойын деп тұр. Сау басыңа сақина тілеме деген дана қазақ халқының мақалы дәл осы жігіттерге арналғандай. Тәп-тәуір көліктерін осыншама қинағандарын мен түсінер емеспін. Алайда барлығы да бұндай емес. Звезда Ютуба. Ну, может пикнуть, на? Көлікті жай ғана кілтпен тізгіндеуге қалайша басы жетті. Бұнымен қоса қорықпайды да. Кезекті мысықтар әлеміне береміз. Васюля, ты спишь? Спишь, мой красавец? Дай говядину. Отдай говядину. Отдай говядину. Отдай говядину, говорю. Отдай говядину. Пробуй, попробуй. Это очень опасный кот. Құрметті футбол командаларының жаттықтырушылары, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, мен керемет аяқ доп шеберін таптым. Тек ол сақалды ойыншы.
Біздің қалада ұшуға шаршап, діттеген жеріне бара алмай қалған қарғаларға арнайы такси ашылды. Я, достар, өкінішке орай сізбен бізге берілген уақыт өз мәресіне таяп қалды. Біз қайта бір жұма бойына ғаламтордағы миллиондаған қызықтардың ішінен ең сапалысын таңдап, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Естеріңізге саламын, егерде сізде өте қызықты видеороликтер болатын болса, біздің ТДК-42 сайтына жібер аласыздар. Ендеше келесі аптада жүздескенше.